Облыс әкімі Ғойыз Нұрмұхамбетов Есіл ауданына жұмыс сапармен барды. Өңір басшысы бірқатар нысанды аралап, тұрғындарға жаңа үйлердің кілтін табыстау рәсіміне қатысты. Сонымен қатар, дәстүрлі Ақбида 2024 спартакиадасының ашылуында болды. Катаетесь, нравится? Давайте я покачаю, хотите? Давайте, осторожно, только держитесь крепко. Облыс әкімі Ғойыз Нұрмұхамбетов Есіл ауданында болды. Алдымен аймақ басшысы болашақ саябағын аралады. Бұнда жөндеу жұмыстары жүргізілген, демалыс орнында ыңғайлы орындықтар, балалар ойын алаңы мен мәдени және тарихи ескерткіштер бар. Өңір жетекшісі жергілікті тұрғындармен әңгімелесіп, олардың өзгерістерге қатысты пікірін білді. Областную спартакиаду приехали, проходим по парку. Реконструировано, посмотреть, как очень они сделали. Красиво. Хорошо сделали, да? Всегда, ну, да, надо да. Продолжать, вот для людей очень удобно. Небольшие затраты, зато какое настроение людей, правда? Ғойыз Нұрмұхамбетов аудандық мәдениет үйінде де болды. Ғимарат күрделі жөндеуден кейін айтарлықтай өзгерген. Шығармашылығы жұм, мәртебелі меймандарды әнмен және дәммен қарсы алды. Есілде екі отбасы көптен күткен қоныс тойын тойламақ. Мария Иванова мен Евгений Шаповал облыс басшысының қолынан жаңа үйлердің кілтін алды. Баспана халықтың әлеуметтік осал топтар үшін салынған. Айтулы оқиға мен ауыл тұрғындарын Ғойыз Нұрмұхамбетов құттықтады. Мы приехали для того, чтобы... Бүгін арнайы келіп отырмыз. Халықтың әлеуметтік осал тобына жататын, кезегі келген жандарға үй кілттерін табыстауды жөн көрдік. Бұл шараға қатысқаныма қуаныштымын. Баспаналарыңыздан бақ береке кетпесін. Облыс әкімі салынған үйлерді аралап, бөлмелердің бөлінуі мен сапасына баға берді. Бөріктерін аспанға атқан есілдіктерге бағалы сыйлықтар да табыс етілді. Спасибо огромное. Давайте, чтобы в этом доме всегда был уют, тепло, всегда детский смех. Жаздың басты спорттық оқиғасы Ақбида 2024 облыстық спартакиадасы. Биыл Есіл ауданында өтіп отыр. Явлинка ауылындағы стадионға облысымыздың барлық ауданынан келген командалар жиналды. Доданың ашылу салтанаты Бұқараның көңілінен шықты. Ұйымдастырушылар тыңғылықты дайындалған. Ғойыз Нұрмұхамбетов спортшыларды спартакиаданың ашылуымен құттықта барлық командаларға табыс пен жеңіс тіледі. Қайырлы кеш, құрметті жарысқа қатысушылар, жанкүйерлер және қонақтар. Ақбидай облыстық жазғы спорттық мерекесінің ашылуына қош келдіңіздер. Бүгін ауыл спортшылары арасындағы спартакиаданы Есіл ауданы өткізуде. Біздің елде спортпен дене шынықтыруды дамытуға басымдық берілген. Жерлестеріміз үшін спортты барынша қолжетімді ету міндетін қойылған. Құрметті жарысқа қатысушылар, сіздерге зор денсаулық, адал күрес және спортпен өмірде үлкен жетістіктер тілеймін. Ақбидай жазғы ауылдық спорттық мерекесі ашық деп жарияламын. Спартакиада жылда тартысты өтеді. Ол бірнеше спорт түрін қамтиды. 13 видов спорта и 15 дисциплин. Спорттың 13 түрі бойынша сайыс өтеді. Дойба, шахмат, баскетбол, волейбол, зілтемір, кір көтеру, футбол, жеңіл атлетика, еркін күрес, жазғы президенттік көпсайыс, ату және велоспорт. Мықтылар жиналды. Үздіктер жылда сайыс алаңын қыздырады. Аймақ басшысы өңірімізде бұқаралық спортты одан әрі дамытудың маңыздылығын атап өтті. Бұл бағытта тиісті жұмыс атқарылып жатыр. Аймақта жыл сайын спорт кешендері салынып, ауылдарда дене шынықтыру сауықтыру орындары ашылуда.